Осы ашық жобасының жай жапсарын тереңірек түсіну үшін студиямызға арнамыздың тұрақты сарапшысы, Денсаулық сақтау министрлігі санитарлық эпидемиологиялық бақылау комитетінің ресми өкілі Ержан Байтанайды шақырған болатынбыз. Қош келдіңіз. Саламатсыздар. Ендіше бірден сұрақтарымызға көшсек, Ержан мырза, осы жоба арқылы ғимаратқа кірерде, яғни жаңағы жанат деп айттыңыздар, иә, жалпы пилоттық жоба жүзеге асырылғаннан кейін ашық қосымшасын енгізу қандай бұйрықпен реттеледі, қандай үкім бар ол туралы? Қазіргі уақытта, өткен аптада өздеріңіз білесіздер, ведомствоаралық комиссияның шешімімен осы Атамекен ұлттық палатасы бизнес өкілдерімен осы пилоттық жобаны ұсынды. Шешім шықты, ведомствоаралық комиссияның өкілдері толық мақұлдап, бүгінгі күні пилоттық жоба жұмысын бастады. Бұл фитнес-залдарда, сонымен қатар бассейн, сауна, боулинг клубтарда және компьютерлік клубтарда жұмыс істеуге рұқсат бар. Компьютерлік клубтарда тек қана 18 жасқа дейін, 18 жастан асқан азаматтарға ғана кіруге рұқсат бар. Бұл жерде бұл пилоттық жобаның ең басты мақсаты біздің халықта жаңағы ауруды жұқтырмау. Жаңа кейбір азаматтарымыз бар, өзінің ауру екенін біліп, ауырып жатқанын біліп, ол үйінде карантинде жату керек, бірақ ол түрлі жаңағы мекемелерді аралап жүріп, басқаларға жұқтыру фактілері бар. Соны жұқтырмау, болдырмау үшін, соны алдын алу үшін ең басты мақсат, өздеріңіз білесіздер, осы пандемия басталғалы бері елімізде бизнес жалпы құлдырап кетті, бұл бүкіл әлемде де құлдырап жатыр. Сол бизнес өкілдерінің өтініші бойынша олар барлық талапты сақтап жұмыс істейміз, бізге жұмыс істеуге мүмкіндік беріңіздер дегеннен кейін пилоттық жоба Нұр-Сұлтан қаласында, Алматы қаласында және Қарағанды қаласында өзінің бастауын бастады. Ерікті ғой бұл жоба. Бұл пилоттық жобаның ең басты мақсаты, бұл жерде бүгінгі күні ерікті, ешқандай бизнес өкілін мынау штрих-кодты қой деп күштемейді. Сонымен қатар халықты үш күн сайын, не болмаса бірнеше күн сайын ПЦР анализ тесттерін тапсыр деп ешкімді жүктемейді. Жақсы, соңғы сұрақ, мынау осы тәжірибе, мынау әлемдік тәжірибе ескерілді ме? Қай елдерде қолданды, қандай нәтиже көрсетті? Бүгінгі күні бұл нағыз жоғары деңгейде, бұл пилоттық, осы тектес пилоттық жобалар бізде Гонконг, Сингапур, Малайзия елдерінде өзі жұмысын жалғастыруда. Сол елдердің жаңағы проектісін біздер алып, жалпы бізде талдау жасадық. Бұл пилоттық жобаның ең басты мемлекеттік бюджеттен бір тиын да жұмсалған жоқ. Жаңағы бизнес өкілдері IT стартап арқылы Атамекен кәсіпкерлік палатасымен бірге тегін жасалған пилоттық жоба. Жоба нәтиже берді. Шетелде бүгінгі күні осы пилоттық проект кезінде жаңағы бас дәрігердің қаулысы шыққанға дейін 17 азаматымыз біздің осы ауруын біле тұра жаңа мекемелерді аралап жүргені анықталды. Жақсы, Ержан Халилұлы, сұхбатыңызға көптен көп рахмет. Рахмет. Құрметті көрермен, маңызды сауалдарымызға жауап берген Денсаулық сақтау министрлігі санитарлық эпидемиологиялық бақылау комитетінің ресми өкілі Ержан Байтанайып болатын, ал біз хабарымызды ары қарай жалғастырамыз.